Оңтүстік Қазақстан облысындағы 21166 шақырым автомобиль жолдарының 4330 километрі облыстық деңгейде. Соның жартысына жуығы шұрық тесік, ал елді мекендердегі көшелердің жағдайы мүшкіл. Тақтайды тегіс жолдардың көлемін арттыру үшін 2021 жылға дейінгі даму жоспары түзіліпті. Мақтарал, Сайрам, Түлкібас аудандарында негізгі жолдарды жөнделетін болады. 11 нысан құрылыс монтаж жұмыстары атқарылу жобалары әзірленіп жатыр. Осы аталған ірі жобалардың бәрі осы 17, 18, 19 жылдары жүзеге асатын болады. Салынып жатқан жолдардың сапасына сын айтқан журналистер сұрағына жауап қатқан Нұрлан Байғұт, стандартқа сәйкес авторлық және техникалық қадағалаушы мекемелер өз жұмысына жауапкершілікпен қарайтынын айтады. Қазіргі мердігерлердің өз техникасы да, жалпы материал бойынша да барлық талаптарға сай салынып жатыр. Өзіміздің облыста битум шығады, битумның сапасы республикада ең сапалы битум деп айтуға болады. Асфальтты бетон зауыттарын шығарып жатқан өнімдер, ол шыққан асфальт барлық лабораториялық барлық тексеруден өтеді. Ал көктем шыға сала ой шұқыры көбейетін жолдарға қатысты қоғамда асын айтылып жүрген жоқ. Менің қазір жүретін жолдарымда өте көңілім көншімейді да, көңілім толмайды да. Мен өзімде Достық микрорайонында тұрамын да, Қаратау ауданы ғой. Сол мөлдегі қазына бекжаннан бұрылып солай қарай жүретін болсаңыз, ол жердегі ямаларға тоқтайтын болсаңыз, машинасы қайтып шыға алмайды, түсіп қалатын болса. Өзі біз күзге қарай жөндейміз, қысқа қарай, көктемге қарай осындай ғой жолдарымыз ылғида. Енді қатты айтсам кешіресіздер, осындай сапасыз соның кесірінен қаншама жаңада жол апаты болып жатады. Анау Самал базар жақтарда сол жерлерде нашар жолдар. Мен ана Бекжан базар жақтарда нашар ғой жолдар. Естемеген жол дұрыстап істесін, сапасымен істесін. Сапалығы істемей жатыр ма? Сапалығы істемейді да, ойлып кетеді. Барда қойшымызда, шынмен. Шын айтқан, барда. Жібек жолы Сарямский белі отқарай трассаға шықсаңыз, қазір ямасы өте көп. Ходовканы ауыстыратын, в общем, күзде бір жөндейсің, көктемде тағы бір жөндейсің. Это как минимум. Қазір машина айдағаннан, машина жөнделген выгодно болып қалды ғой. Көпірлерді жөндеу, күтіп ұстау жұмыстары да тиісті басқарманың құзыретіне кіреді. Олар бойынша талдау жасаған басшы 121 көпірді жөндеу керек десе, облыс аумағындағы 410 көпірдің саны тағы 5-ге артатынын айтты. Қала аумағында көлік тығынын азайту үшін айналма жолдар салынады. Рабиға Бақытжанқызы, Руслан Насыров, Нар-Ньюс.